Hello, dear student. How are you today? Open your book, page 81, and let's begin our lesson, Language Fox. There are 6 exercises, and it's a revision lesson. Okay, let's start from exercise 1. Write sentences with the correct form of can дейді. Сәлеметсіз ме, құрметті оқушы? Can модальдық етістігімен сөйлемдер жасаймыз. Мына жерде сұрақ белгісі тұрғандықтан біз сұраулы сөйлем жасаймыз. Птичка тұрғандықтан болымды сөйлем жасаймыз. X тұрса, онда біз болымсыз сөйлем жасаймыз. Яғни нотықпен жасаймыз, иә? Жасап қойдым. Can he ride a bike? Ол велосипед тебе ала ма? Maria can dance. Мария билей алады. Can we go home? Үйге барамыз ба? Victor can't play the guitar. Виктор гитара ойнай алмайды. Can we swim? Сен жүзе аласың ба? They can do kung fu. Олар кунг-фумен айланысады. Кунг-фуды біледі деген сөз. Екінші, бұнда пронаунстарды қоямыз, есімдіктерді. Хё деген онан, ми деген маған, him оған, ми маған, тағы да it оны, them оларға деген сөз. Келесі үшінші тапсырмада ing жалғаймыз етістігімізге. Оны жасап қойдым. Міне doing жасау, playing ойнау, eating жеу, reading. Етістіктен болып отырған зат есімдер ғой. Listening тыңдау, riding my bike велосипед тебу. Төртінші тапсырмада prepositionдарды қоямыз, демеуліктерді қоямыз. Қойып шықтым. Бесінші тапсырмада complete the conversation, мына диалогты толтырыңдар дейді. Екі сөздің біреуін таңдайсыңдар, таңдап қойдым. Алтыншы тапсырмада диалог тұр, сол диалогқа керекті, қажетті сөздерді дұрыстап қоямыз. Оны да қойып қойдым. Осымен сабақ аяқталды. Қош сау болыңдар.